Күніңіз мәнді болсын десеңіз. Ас мәзірі дәмді болсын десеңіз. Көңіліңіз сәнді болсын десеңіз. Мархабат! Қайырлы күн қымбат көрермен, Жібек жолы арнасында Мархабат ақпараттық таңды көңіл ашар бағдарламасы біз бастаймыз! Жандәурен, Наргиз, қалдарың қалай? Шүкір, жақсы. Бірақ сенің бағана грим бөлмесінде ұйқыңның қанбағанын көрдім. Иә, шын мәнінде ұйқым қанбай қалды. Соңғы кезде ұйқым қанбай жүр. Ерте жату керек еді, Жандәурен. Ерте жатқан мен де ұйқым қанбайды менің. Оның үстіне бүгін кофе де ішкен жоқпын. Кофе ішіп алуым керек еді, уақыт болмады. Негізі кофе демекші әріптестер, сендер қандай кофені жақсы көресіңдер? Мен бірінші айтайын, маған негізі американо ұнайды. Американо, мен негізі қара кофені жақсы көремін. Ыстық қып дайындалған, тіпті егер сүт қосса да, ол сүт те ыстық болу керек. Сол кезде мен таңертең мен өзім де сүт қосқан, сүт қатып жасалған кофені өзім ұната бермеймін. Кофе деп санамаймын, бірақ өзім американо ұнатамын. Қара. Қара кофе. Қара кофе. Ал мен айтайын ба қандай кофені жақсы көремін? Айт, Шерхан. Кез келген, енді жұмысқа барған кезде, театрда спектакль ойнап жатқан кезде алдын ала эспрессо кофесін ішемін, немесе капучино ішемін. Сиропсыз, қантсыз. Түрік кофесін ішіп көріп пе едіңдер? Ішіп көрген, бірақ маған ұнамады. Маған да ұнамады, саған? Маған, мен ішіп көрген жоқпын. Жақында Түркияға барайын деп жатырмын, енді бұйырса бірінші. Қалай әуежайдан түсем, бірден бар кофе ішемін. Иә, әріптестер, енді кофе демекші, дәл қазір арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн қымбатты көрермен, эфирде Мархабат бағдарламасы, біз хабарымызды бастадық. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Енді әріптестер, бағанан бері кофе деп бастадық қой, әңгімеміздің басын. Бүгін біздің ас бөлмемізге қараңыздаршы, кофенің маманы жай ғана бариста емес, баристалардың ішіндегі баристасы десек болады. Өйткені Алматы қаласында өтетін, яғни кофе сайыстарының, яғни байқауының жеңімпазы Рауан мырза бүгін бізде қонақта. Рауан мырза, қош келдіңіз. Жүр, Жандәурен, Наргиз екеуміз сенің ұйқыңды ашамыз. Алақай. Жандәуреннің ұйқысы қалай ашылды? Мархабаттың ас бөлмесінде үздік бариста. Кофе жайлы аңыз. Білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыз. Кофе жалпы осы экватор бөлігінде ғана өседі. Мұнайдан кейінгі екінші орын жалпы сатылымы бойынша. Кофені мүмкіндік болғанынша тезірек қолдану керек. Қымбат көрермен, эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгін ас бөлмемізге кофе маманы, яғни бариста. Бұл жай ғана бариста емес, баристалардың ішіндегі баристасы, неше түрлі байқаулардың жеңімпазы Рауан мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді біздің ұйқымыз ашып беріңізші. Жалпы кофе ұйқыны ашады деген рас па? Адамға байланысты. Мысал үшін біздер 10 жылдай болды, күнделікті ішіп жүреміз. Бізге арасында ашпай қалады. Ал егер сіз мысал үшін ішпеген болсаңыз, онда сізге жақсы әсер етеді. Ал егер мөлшерін көбейтсе, мысалы бір ғана стакан емес, тағы да екі стакан кофе ішсе, сөйтіп көбейтіп отыра берсе, мүмкін ұйқыны ашатын шығар. Мысалы ол не ғой, кофе деген энергетик сияқты жүреді ғой. Кофеин бар құрамында. Иә, құрамында кофеин бар. Бір определенный уақытқа ғана сіздің жүрегіңізді тез қақтыртып, сергектік сыйлайды. Сіздің қаныңыз тез жүреді да. Соның арқасында сіздің жаңағы көздеріңіз ашылып, энергия пайда болып, өмірге деген талпынысыңыз ашылады. Құштарлығымыз артады дейсіз ғой. Енді Рауан, қазір енді менің көзім ашылмаса да, енді көзімнің формасы сондай, бірақ денеме қан жүгіртіп, сондай бір керемет кофе ішкім келіп отыр. Әріптестермен бірге. Бізге дайындап берсеңіз. Аха. Мен сіздердің келетіндеріңізді білген, сондықтан алдын ала дайындап қойғанмын. Бұл ұнтақталған кофе? Иә, бізде міне қорылмаған кофе бар, қорылған кофе және ұнтақталған кофе бар. Ал мына кофе? Мына осы қоңыр екен түсі. Басқаша, иә? Иә. Сорты басқа сорт бұл. Басқа сорт. Қалай аталады? Мынау Бразилиядан, мынау болса Колумбиядан. Мәссаған. Енді ұнтақталған кофені мынаның аты портафильтр деп аталады. Мынаның аты темпер деп аталады. Екеуін қысамыз. Қысқан кезде бізде осындай әдемі форма шығады. Әдемі форма, яғни таблетка шығады. Бұл таблетканы енді группа деп қоямыз, соған саламыз. Мынаның ішінде негізі көтерген кезде мен қазір астынан су ағады. Бірақ та су давлениемен ағады. Давлениесі 9 бар. Бұл ең
жылдам несе тәсілі осы кофені дайындау. Мында біз әртүрлі нелерін қойып қойдық, түрлерін. Мынау ең жылдамы. Эспрессо деп аталады. Дайындауға болады кофені. 25 секунд. 20-25 секунд. Шамамен. Енді Рауан Мырза, бұл салада жүргеніңізге қанша жыл болды? Маған қателеспесем 10 жыл болады жақын арада. Қалай келдіңіз? Оның ішінде 5 жыл шетелде жұмыс жасап келгем. Дубай мемлекетінде. Осы кофе саласы бойынша, иә? Иә, иә, осы кофе саласында. Бариста болып. Аха, бариста болып. Енді қызығушылық неден оянды? Қайдан пайда болды? Мен негізі әртүрлі салаларды көргем, жұмыс жасап. Бірақ осы кофемен жұмыс жасаған кезде бір ішімде бір сигнал болды. Бұл сенікі деген сияқты, осымен айналыс деген сияқты, сондай болды. Содан кейін осымен айналыстым. Тамаша. А мамандығыңыз қандай негізі? Негізі мамандығым тарихшы мұғалім. Тарихшысыз, мұғалімсіз. Иә. Онда Рауан Мырза, сіз кофенің тарихын жақсы білетін шығарсыз. Енді бір аңыз әңгіме бар негізі, кофенің пайда болуына байланысты. Бір ешкіні бағып жүрген, естіпедіңдер? Иә, иә. Негізі сол рас па? Соны айтып берсеңіз, мархабаттың көрермендерінің арасында мүмкін білмейтін адамдар бар шығар. Енді қысқаша. Мінекей, мынау сіздің кофеңіз, эспрессо. Ағылшынша айтқанда enjoy, орысша наслаждайтесь, қазақша айтқанда ләззат алыңыз дейсіз. Ләззат алыңыз. Ал, дәмін көрейін. Иә. Жаңағы сұрағыңызға жауап берейін. Жалпы әлемнің тарихшылары, әр жердегілер әртүрлі жауап береді. Оны мен өзім былайынан түсінем. Мысал үшін Шыңғыс ханды әркім өзіне тартады ғой. Моңғолия халқы біздікі дейді, қазақтар біздікі дейді. Әркім өзіне тартады, өйткені ол жаңағыдай әлемдік легенда. Мына жалпы кофеде осы әлемдегі мұнайдан кейінгі екінші орын жалпы сатылымы бойынша. Сондай алып нәрсе болғандықтан әркім өзіне тартқысы келеді. Неше түрлі аңыздар ойлап табады, иә? Иә, иә. Ол жаңа әңгімелер. Бір кішкентай зацепка болса, болды да ол кісілерге, өздеріне алып кете береді. Бірақ мен жаңағы пастух калди, иә? Иә, иә. Сол кісіге, сол кісінің тарихына жалпы сенгім келеді. Өйткені жаңағыдай хикаясы барлығы жақсы келетін сияқты да осы. Миға қонымды оқиға дейсіз, иә? Қысқаша сол оқиғаны айтып бере аласыз ба, Рауан Мырза, көрермендерге? Эфиопия елді мекенінің жанында. Африка жақ қой енді былайша айтқан кезде. Малшы болады, есімі Калди деген. Ешкілерін бағып жүреді. Бір уақытта байқайды жаңадай ешкілері өте жаңадай белсенді ойнай бастады. Бір-бірімен ойнап, секіріп. Ұйықтамайды, күн ыстық екен да, енді Африка білесіңдер ғой, ол жақта күн климат өте жаңағы күн ыстық. Негізі оқиғаның басы былай болып тұр ғой. Сол жағы ешкілерін жайылым алып барады ғой, сол кезде ешкілерінде көңіл күй болмайды, өмірге деген құштарлығы жоқ. Мен сияқты ұйқысы кеп жүрген ешкілер шығар. Керісінше, бір уақытта бір белсенділік пайда болады, иә. Бір уақытта белсенділік пайда болады. Оны өзі айтсын. Иә, сол жағы сіздер айтқандай, өмірден түңіліп, настроениесі болмай сөйтіп жүрген ешкілер аяқ астынан көңіл күйлері көтеріліп, өмірге деген құштарлығы оянып, бір-бірімен ойнап, секіріп кетеді. Жаңағы кісі байқампаз екен, ешкілеріне қарап. Сол кезде жаңағы малшы Калди деген кісі байқап қалады да, бұл неден болды екен деп себебін іздей бастайды. Сол кезде қараса, жаңағыдай осы кофе жалпы ағашта өседі. Алма ағашы сияқты ағаш. Ағашында жаңағыдай шиелер өсіп тұрады. Вишняға ұқсайды, шиеге. Мына біреу дәндер сол жемістің, сол шиенің ішінде тұрады. Мына екеуі бір-біріне жабысып осылай тұрады. Сыртында шие. Бізде жиде бар ғой, жиде сияқты. Өсіп тұрады. Соны жегенін көреді. Одан кейін ойланады, бұл неге бұлай болды екен дейді да, жаңағыдай бір-екеуін қалтасына салып дегендей алын алып келеді. Сосын сөйтіп-сөйтіп басталған нәрсе. Мен енді маған керемет кофе дайындап бердіңіз. Бұл кофені енді өле жегенше бөле же дейді ғой. Енді Наргиз немесе Шерхан сендерге бір дәм татуға берейін. Айтыңызшы, осы Рауан Мырза кофені пайдалы деп жатады, зиян бар адам денсаулығына деп жатады. Негізі осы кофе жайлы пікірталас өте көп. Сіз не айтасыз? Жалпы мен бағана айтып өттім ғой, 10 жылдай жұмыс жасаймыз. 10 жылдың ішінде біз күнде
кофе ішеміз. Осындай эспрессодан мысалы бір күнне 5-ден бастап 15-ке дейін ішкен күндеріміз болды. Бірақ қазір олай ішпейміз, но біздің мамандық болғандықтан сіздер тексересіз, біз тексеру керекпіз, дәмін көру керекпіз. Сондықтан да біз ішетінбіз. Сол аман есенбіз, барлығы жақсы. Ең бастысы мөлшерден тыс ішпесе болды. Одан кейін жатар алдында ішуге болмайды, иә? Себебі белсенділік артып, ұйқың келмей, кішкене мазасыздану мүмкін. Енді Рауан мырза, біз американын білеміз, латтені білеміз, фрапучино деген түрі бар тағы да. Одан кейін неше түрлі түрі бар ғой кофелері. Бірақ онша ажырата бермейді екенбіз мысалы. Соның қандай айырмашылығы бар? Американаның капучинодан, капучинаның латтеден мысалы, соны айтып берсеңіз. Одан кейін мына сіз алып келген жаңа жасап бердіңіз ғой бізге. Эспрессо. Эспрессо деген несімен ерекшеленеді? Жалпы біз қазақ халқы негізі көбінесе шай ішетін халықпыз. Бұл кофе бізге енді келіп, еніп жатқан нәрсе. Сондықтан мен шаймен мысал келтірсем. Мысал үшін біз шайды бөлек қайнатып аламыз. Иә. Дұрыс па? Эспрессо сол қайнатылған шай секілді. Қара шай. Иә. Мысал үшін бүткіл кофемен жасалынатын сусындардың атасы. Атасы. Аха. Барлығының құрамында осы эспрессо болады. Мысал үшін біз шайды қалай ішеміз? Заваркіні құйып алып, ыстық сумен араластырамыз. Ол егер осы кофе түріне аударатын болсақ, американо былайша айтқанда. Иә. Эспрессоны жасап алдық, үстінен ыстық су құйдық. Жаңағыдай американо болды. Енді егер де сүтті ысытып, жаңағыдай өзінің арнайы ыстатын нәрсесі болады. Орысшасы паровик, қазақшасы енді бу шығарылады. Бу арқылы ысытылады, иә? Буавик дейміз ба? Сондай. Енді бұл сіздің мына құралдарыңыздың өзі бірнеше миллион теңге тұрады. Енді шамамен мында бір 10 миллион бар ау. 10 миллионның құралы біздің алдымызда тұр. Шамамен, иә. Бұл енді сіздің осы аспап, енді кофе дайындайтын құралдарыңыздан бөлек, мен мына жерде тамаша бір керемет сыйлықтарды көріп тұрмын. Марапаттарды, иә? Қандай байқаудан алдыңыз мысалы? Соны айта кетсеңіз толықтырып. Жалпы енді бұл бөлек жаңдай культура болғандықтан, өзінің жолы мәдениет, иә. Бұл жақта да жарыстар бар. Жаңдай баристалар, осы кофе ішетін адамдар бір-бірімен жарысады. Яғни сол жарыс арқылы негізі баристалар бір-бірімен тығыз байланыста болады ғой. Иә, иә. Бұл бірден бір осы мәдениетті дамытатын нәрсе деп ойлаймын мен. Мысал үшін сіздің кофейняңыз бар дейік. Сіздікі бар, менікі бар. Бәріміздікі болсыншы. Сіздікінде бір екі бариста жұмыс жасайды. Сіздің қол астыңызда. И сізде де сол сияқты. Біз аламызда кімнің баристасы жақсы дайындайды, кофені дейміз, жарыс өткіземіз мысалға. Кімдікі ұтады, сол кісі жаңағыдай бірінші орын алады. Әділ қазылар оның дәміне қарап ажырата ма, кімнің баристасы үздік екенін, әлде жылдам дайындағанына ма? Барлығы кіреді оның ішіне. Барлығы. Тіпті көбігінің өзі қалай шыққанына да қарайтын шығар, иә? Кофе. Жалпы жарыстар бөлінеді. Латте арт бар. Латте арт деген жаңағы сурет салу кофеге. Ол жаққа дәм мүлде керек емес. Дәмге қарамайды ешкім. Тек қана суретіне қарайды. Симметриясына қарайды. Қиындығына қарайды деген сияқты. Жалпы дәмге қарайтындар да бар. Мысалы үшін мына аэропресс. Аэропресті мысалы екеуміз шығамыз жарысқа. Сіз дайындайсыз, мен дайындаймын. И кімнің кофесі дәмдірек, жақсырақ болып шығады, сол кісі аратай өтеді. Сізде екі жүлде бар екен осындай, иә? Иә. Сіз енді бұны Шерханның айтатындай ақ бар екен, баристаның баристасы үздігі деп. Иә, рахмет. Бұл жүлделерді мен көбісін Дубай мемлекетінде алғанмын. Араб әмірліктерінде. Біреусі ғана, осы қазақстандық. Негізі бұл байқаулар елімізде жиі ұйымдастырылып тұра ма? Шынымды айтсам, кейінгі кезде, иә.
өте же ұйымдасады. Бірақ бұрын біз бастаған кезде ұйымдаспайтын. Біз сондықтан да шетелге шығып, сол жақтан бақсынап келгенбіз, осындай жүлделерді алып. Себебі бізде ол кезде болмаған. Жақсы, енді Рауан мырза бір жақсы қазіргі уақытта, соңғы уақытта осы кофені жиі ішіп жүр деп өзім ойлаймын. Өйткені әртістерінің басым көпшілігі осы кофені ішеді. Енді түсірілімде болсын, спектакльдің алдында болсын, эспрессо кофесі болсын, американо кофесі болсын, сол кофеге лимон салып ішеді. Қазір бір өзімнің әртістерімнің арасында бір трендке айналып кеткен секілді. Сол негіз дұрыс па? Адам денсаулығына зиян емес па? Біз жаңағыдай барда да жұмыс жасадық. Осы кофеханаларда да. Неше түрлі әдістер бар. Жалпы неше түрлі қоспалармен араластыра береді. Ең бастысы жаңағыдай жаман жағдайға алып келмесе болды. Рауан мырза, енді мінекей сіз бүгін неше түрлісін алып келген екенсіз. Мынау жасыл кофені қазір дәнегін көріп тұрмын. Мынау құрылмаған кофе, иә? Бұл құрылмаған. Ары қарай енді процесс қалай жүреді? Осы кофені жаңағыдай жасайтындай деңгейге, бірден дайын деңгейге жеткізгенге дейін ол қандай процестерден өтеді? Көрсетіп жіберсеңіз, қалай қуырылады, ол процесс қалай жүреді? Егер мүмкіндік болса, қазір мархабаттың көрермендеріне. Иә, әрине. Мысал үшін, мынау қуырылмаған жасыл кофе. Осы қалпында біз сатып аламыз. Шикі кофе, иә? Иә, шикі кофе. Сатып алғанда шетелден сатып аласыз, қай жақтан? Иә, шетелден. Мынау Бразилия мемлекетінің. Бразилия. Мынау Колумбиялық дегіз, иә? Иә, бұл Колумбия. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн. Қымбат көрермен, эфирде мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Дәл қазір біз ас бөлмесіндеміз. Өйткені бүгін бізде қонақта кофе маманы, яғни бариста. Бұл кісі жай ғана бариста емес, үздік бариста. Рауан мырза бүгін бізде қонақта. Кофенің қыр-сырын бізге үйретіп жатқан жай бар. Сонымен құрметті көрермен, бүгін бізде қазір Рауан мырза мынау шикі жасыл кофені қалай қуыруға болатынын көрсетеді. Арнайы құрылғы алып келген екен ол үшін студиямызға, иә? Қалай аталады бұл құрылғы, Рауан мырза? Және қалай бастайсыз? Процесс бізге қызық болып тұр, көрермендерге де қызық деген ойдамыз. Қазір бір қосып алайын. Экранға жақындаңыздар. Негізі бұл құрылғы сонда ноутбук арқылы іске қосыла ма? Басқарылады, иә? Иә, өзінің арнайы программасы бар. Жаңағы бүткіл параметрларын қарап отырамыз. Қорған кезде, мысал үшін, осы жердің ауасы қандай болып тұр, ылғалдылығы қандай болып тұр. Соны алдын-ала біліп аласыздар, иә? Иә, алдын-ала біліп, оның барлығы дәміне әсер етеді. А, мына жердің ауа райының өзі кофенің дәміне әсер ете ме? Иә, иә. Бірінші рет естіп отырмын негізі. Керемет, мен де бұл ақпаратты бірінші рет естіп отырмын. Рауан мырза, негізі мынау ірімшік бар ғой, ірімшік. Қанша мысалы көп жыл сақталған сайын ол бір құнды бола түседі. Иә, бағасы да өседі. Сол сияқты тағы да бір дүниелер бар, енді оны қазір эфирден айтпай қояйын. Енді қанша жыл сақталғанына байланысты бір өте қымбат болады. Мысалы айтып отырады, мынау деген 1838 жылы құйылған деген сияқты, болмаса жасалған. Сол сияқты кофе де уақыт өте келе өзінің бір құндылығы арта ма, әлде керісінше сапасы төмендей ме? Сапасы төмендеп. Кофені мүмкіндік болғанынша, иә, тезірек қолдану керек. Өйткені кофе жаңадай ауа арқылы кислородтан бұзылмайды, бірақ бүлінеді, иә. Құнды заттары ұшып кетеді. Яғни жарамдылық мерзімі болады дейсіз ғой, әр кофе. Мына дәндердің мысалы үшін ішінде ылғалы болады. Оны тексеретін арнайы аппарат бар. Оларда қымбат тұрады енді. Сол соны тексерген кезде біз білеміз. Егер жаңағыдай сапасы жоғары болатын болса, ішіндегі ылғалы дұрыс деңгейде болады. Ылғалы аз болса, онда ол мысал үшін бір алманы жейміз ғой, ішінде сөлі болмайтын болады. Құрғақ. Кейбіреулер сөлді болады, мысал үшін сол сияқты. Ол алма біраз уақыт бұрын жылынған, балғын емес, иә? Сол сияқты кофеде уақыт өте келе ылғалын жоғалтады, иә? Негізі сақтаудың өзінде де өзінің неше түрлі тәсілдері бар. Мысал үшін алмаға бұрынғы кезде жаңа бір шелек су қойып қоятын, жаңағыдай циркуляция болғаны үшін. Сол кезде алма өзінің ылғалдығын жоғалтпайды. Бұл да сол сияқты. Бастайық, ендеше. Әлі сылған жоқпыз ба? Енді мынау негізі дәнектің өзі қатты екен, иә? Иә, бұл өте қатты. Қорылу кезінде жоғалтады қаттылығын. Қаттылығын жоғалтады. Ал енді бастасақ, Рауан мырза бірінші. Тамаша. Бесеміз. Ең бірінші, қазір мен қыздырып жатырмын.
Ең бірінші біз ішіне саламыз. Мынаның ішінде барабан деген нәрсе бар. Барабан айналып тұрады. Барабанның ішінде мынандай лопастары бар. Тістері бар ғой. Иә, тістері бар. Олар алдына бүйтіп араластырып тұрады. Сол кезде мынау өзі жанып кетпей, жаңадай бір келкі құрылып шығарылады. Ал салайық. Ал кезінде ауылда әжелеріміз енді бізге бидай қуырып беретін еді ғой. Дәл қазір бізге Рауан мырза енді кофе қуырып беру тәсілін көрсетіп жатыр. Иса, мінекей байқадыңдар ма, мына жерде жасыл кофе, шик кофе айналып жатыр. Иә. Кофенің дәлегі, иә. Балалар. И біз мына жерден байқай аламыз. Біздің жаңағы профессионалды түрде біз бұны не деп айтамыз, профиль деп. Я осы абжарқаның профилі деп. Я барлығын уақыты қалай болды? Қай кезде қандай процестер өтіп жатыр, жаңағы барлығын қадағалаймыз. Бұл жерде жалпы әртүрлі процестер жүреді. Карамелизация деген бар, майар деген бар. Енді Рауан мырза, жалпы кофені балаларға ішуге бола ма? Менің қызым бар, екіге толған. Инстаграмнан көрсеңіздер болады. Ішеді кофе. Аллаға шүкір. Зиян емес пе? Оны көрген оқырмандар енді мысалы үшін, иә, жаңағы кофенің әртүрлі түрлері болады. Декаф деген түрі бар. Декаф ішіндегі, иә, ішіндегі жаңағыдай кофеин аз. Кофеин құрамы өте аз. Яғни балаларға қолдануға болатын кофе дейсіз ғой. Иә, иә. Бірақ менің қызым мен сияқты ішеді, бірақ барлығы жақсы. Бірақ енді дегенмен де мөлшермен ішетін шығар енді. Енді күніне бір кеседен артық бермейміз. Негізі кез келген енді күнде бір рет қана сөйтіп беріп отырамыз. Тәтті сусынның енді бауыр болатын қасиеті бар ғой. Кішкентай бүлдіршіндер енді тәтті сусындарға қызығады. Оны бір дәмін сезгеннен кейін ол қайта-қайта сұрай береді, сұрай береді. Сол секілді енді кофенің дәміне байланысты қызыңыз да енді қайта-қайта бір тәуелділік пайда болмай ма кофеге? Жалпы адам баласында бар ғой тәуелділік деген нәрсе. Ең бастысы тәуелділік дұрыс нәрселерге болса, кітап оқуға, халал нәрселерге болса, мен дұрыс деп ойлаймын. Рауан мырза, негізі мынау қазіргі таңда ғылым, білім өте қатты дамып жатыр ғой. Кофенің осы уақытқа дейін жалпы кофеге байланысты айтылған пікірлер сан алуан, иә, мысалы бірі пайдалы дейді, бірі зиян деп жатыр. Бірақ дегенмен де ғалымдар медицинада жалпы мына кофенің жүрекке пайдасы бар деген бір шешімге келген екен. Бірақ аз ғана мөлшерде, қан айналымды жақсарту үшін, иә, ол да бір жаттығу сияқты ерте. Сондай бір шешімге келіп, сіз келісесіз бе онымен? Жалпы мен менің ойым бойынша кез келген жаңағы кез келген нәрсені мөлшерімен қолданатын болса, оның пайдасы болады. Шегіне аспаса, ол зиян емес. Неше минутта қуырылады кофе? Негізі 10 минутта қуырылу керек. Бірақ егер де жаңағыдай көлемі осы ростерға сәйкес болатын болса, біз енді аздау алдық, шамамен бір 8-7 минутта қуырылып кету керек. Енді Рауан мырза, сіз кофелерді, яғни дәнектерін қуырумен айналысасыздар, иә? Сосын барып сатылымға жібересіздер. Иә. Өзіңіздің сонда компанияңыз бар ма, жеке кәсібіңіз? Иә, біз қазір шағын цех деп қоямыз, сондай ашқанбыз. Біз енді шетел көріп келдік, ол жақта да осындай қуырылатын әдістерін үйреніп келдік. Осы әлем бойынша ең соңғы технологиямен. Күніне қанша келі кофе дәнегін қуырасыз? Енді қараңыз, бағанағыдай айтып кеткендей, біздің цех шағын. Біз инвесторсыз, өзіміз бастағанбыз. Сондықтан бізде қуыратын аппаратымызда шағын. 1 килограмдық. Енді бұның бір күндік шамамен бір 30 килограмм, 30-40 килограмм. Я, арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы күн. Эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта кофе маманы. Бұл кісі жай бариста емес, баристалардың баристасы, яғни чемпион атанған Рауан мырза келіп отыр. Дәл қазір бізге бұл аппаратпен кофені қалай қуыру керектігін, яғни тәсілін көрсетіп жатыр. Бұл кофенің иісін сіздер енді сезіп тұрған жоқсыздар, дегенмен біздің студияда кофенің иісі деген оһо бұрқырап тұр.
Негізі кофенің иісі, яғни қуырып жатқан кездегі иісі болады, кескілген астың. Кішкентай кезімізде ата әжелеріміз енді бидай қуырып беретін еді ғой. Тура бір сондай иіс секілді. Соған келеді. Нан пісіріп жатқан сияқты. Иә, сондай иіс шықты. Маған бидай қуырып бермейтін, шемішке қуырып беретін. Құрметті көрермен, сіз ішіп жүрген кофенің әзірлену тәсілін қазір біз көрсетіп жатырмыз, сондықтан мархабаттан алыстамаңыздар. Енді Рауан мырза қазір кофені қуыруда. Қазір біз шығарамыз. Бұл жалпы осы жалпы кофейняға дейінгі осы процесс болып есептеледі. Уже кофейнядағылар біз сияқты цехтардан сатып алады. Рауан мырза, енді ой, кофе дайын. Жағыма, жап жасыл дәнегіміз қоп-қоңыр болып шыға келді. Қандай керемет. Яғни бұл Рауан мырза, бұл қуырылу процесі. Осыдан кейін енді осыдан кейін біз қойып қоямыз. Бетін жауып, я, суы керек, суығаны жаңадай тез арада болу керек. Әйтпесе өз-өзін құрып тастауы мүмкін. Өз-өзін құрып тастаса дәмі бір жаман болады. Сол дәмін максималды түрде сақтау үшін тез суытып аламыз да, одан кейін бір контейнерге салып, екі күнге қойып қоямыз. Ылғал тимейтін жерге, бір қараңғы бөлмеге. Дегазация деген нәрсе болады. Бұлардың ішінде газ болады. Газ шығу керек. Газ шыққаннан кейін біз жаңадай өзінің упаковкаларына салып, қаптап, сатылымға шығарасыздар. Негізі кофе дайындау тәсілі. Мынаны өшірсек өнер екен ғой, иә? А? Кім ойлаған, мен мысалы мен осы уақытқа дейін ойламаппын, осы Рауан мырза бүгін бізде қонақта. Осы кісі арқылы негізімен көріп біліп алдым. Рауан мырза, сізге бір сауалым бар. Жалпы мынау Қазақстанда қашан кофе өндіріледі? Өндірілуі мүмкін бе негізі? Қазір неше түрлі нәрселерді өсіріп жатыр ғой мысалы. Жылжайда мысалы өсіруге болады шығар. Ол бір шетелде енді арнайы соған бір климаттық жағдай жасалғаны, бізде ондай мүмкіндік жоқ екені. Бірақ дегенмен де мүмкін емес нәрсе жоқ. Негізі жоқ, бірақ болады. Негізі жоқ дегеннің себебі кофе жалпы осы экватор бөлігінде ғана өседі. Жаңағы экватор сызығының Эфиопия, ыстық Бразилия, Колумбия, сол сияқты жерлерде өседі. Енді мен көріп отырып тағы да бір құралдарды. Олар нелер? Мысалы, бағана ең бірінші айтып өткендей, мынау эспрессо. Бұл ең тез дайындайтын тәсіл. Мыналар енді американо дедік қой, мысалы үшін бағана. Американо сияқты, бірақ дұрыс түрі. Оны қалай түсінеміз? Дұрыс түрі дегеніміз, мысалы, біз бариста саласында жүргендіктен американаны қатты жақтыра бермейміз, себебі ол дұрыс сусын емес. Су қосылған, негізі эспрессоны ұнатасыздар. Біз эспрессоны жасаймызда, өзінің мөлшері бар, құр араластырып тастаймыз. То есть ол былайша айтқанда араласқан сусын. Ал мына жерде таза емес, иә. Сусын американың мойындамайсыз жақсы. Таза кофе емес. Жоқ, ол жақсы сусын, бірақ дұрыс түрі мына түр болып есептеледі. Мына жерде біз мысалы үшін ұнтақталған кофені ішіне саламыз. Салғаннан кейін бізде арнайы шайнегіміз болады. Көрсетейікші барлығын қазір, иә? Тез-тез асықпай. Иә. Бірінші бізде таразымыз барлығы бар. Алдын ала суды қыздырып қойдық. Біз 15 грамм салайық. Қайнаған су құйдық. Қайнаған су. Сосын қазір мен ауыстырып алайын помолды. Яғни мынау аппарат, құрылғы, бұл енді кофені ұнтақтайтын ғой, иә? Кофені ұнтақтайтын құралды мен бірінші рет көрдім. Бізге 15 грамм керек. 15 грамм? Иә. Бұл 15 граммды ұнтақтау үшін түбегейлі қанша уақыт талап? Қазір есептеп көрсек болады. Мысалы үшін әртүрлі құрылғылар болады. Мынау қолмен ұнтақтау тәсілі. Автоматтық болады құрылғылар. Кофемолка. Ол жаңағы кофейняларда. Ал? Иә. Мынау мен мысалы үшін ішіне уже ұнтақталған ұнтақталған кофе аламыз. Бүтіндей кофенің дәнегін осы арқылы ұнтақтаймыз, иә? Сол.
Сосын осыдан кейін ұнтақтан болғаннан кейін кофе жасауға жібереміз, ә? Иә, иә. Жалпы ұнтақтау көп уақыт ала ма? Мынандай тәсілмен, иә. 25 секунд, 30 секундтай. Негізі тез арада дайындайтын аппараты бар өзінің, иә? Бар, бар. Міне бізде ұнтақталған. Ұнтақталған бұл... Ұнтақталған кофе. Керемет, есі де. Бұл ұнтақталған кофе қазір қай жақтыка? Колумбия. Колумбия, я? Я. Бүгін Рауан мырза келіп, кофені дайындау тәсілін сіз бол, біз бол үйрендік. Негізі кофе дайындау тәсілі бұл жай ғана өнер емес, бұл кәдімгі үлкен өнер талап етеді екен. Әрине. Енді кофенің үстіне су құйып жатырмыз. Қайнаған су, иә? Иә, қайнаған су. Судың да өзінің температурасы қанша градус болу керек? 93 алдық біз. 93 градус болу керек. 93. Жақсы. Рауан мырза, мынау әлемдегі ең үлкен кофейня, Starbucks кофейнясы Токиода орналасқанын білушім едіңіз? Естуім бар. Енді сіздер енді осы салада жүргеннен кейін тәжірибе алмасуға әртүрлі мемлекеттерге баратын шығарсыздар. Біздің елімізде мысалы бариста мамандығы меніңше енді дамып жатыр. Иә. Аха, қай жақ, қай мемлекеттерге барып тәжірибе алдыңыз? Оқыдыңыз мүмкін? Мен жалпы 5 жыл Дубайда жұмыс жасап келгем. Аха. Сол жақтан өте үлкен жаңағы тәжірибе алып келдім. 8 жылдан сол Дубайдан болып тұр. Жақсы, енді сол Дубай еліндегі, яғни сіз секілденді ол жақта да баристалар бар ғой. Бізбен салыстырғанда айырмашылық бар ма? Біздің баристалармен. Дайындау тәсілінде болсын, ұсыну тәсілінде болсын. Немесе адамдарда, я, бізде қай кофенің түрін көп ішеді, ол жақта қай кофенің көп қолданады ішеді. Ол жақта осы фильтр кофе деп аталады бұл нәрсе негізі. Осы фильтр кофені өте жақсы. Шеді, шетелде? Иә, иә, шетелде. Ал бізде? Бізде көбінесе сол енді американо, латте, я болмаса латте, капучино. Капучино! Капучино деген түрлер бар ғой. Мысалы, сүт қосылған, сүт емес, жаңа мұз қосылған, иә, айс кофе деген бар. Маған мүлдем ұнамайды екен. Мен жақсы көрем, әсіресе жаз мезгілін. Тырысып едім. Себебі ең бірінші ішіп көрген кофелерін бред, себебі мен оған дейін кофені ұнатпайтын. Сөйтіп досым маған мұз қосылған кофе деді, сосын менде бар білген соның айтқан сөзі болды, сосын менде тапсырыс берген. Сөйтсем, менің талғамымда кофе емес екен. Жалпы бағана айтып жатсыз ғой, ол жақта қалай екен, біз жақта қалай деп. Ол жақта бұл нәрсе жаңадай бөлек мәдениет түрі. Мысалы келтіретін болсақ, біздің айтыс сияқты. Не сияқты? Айтыс сияқты, домбыра сияқты біздің араб елдерінде. Олар өзінің кофесі бар. Сәби кезінен бастап ішет, жаңадай сол туралы білет, өздерінің дәстүрлі дайындау тәсілі бар, гахуа деп аталады. Мысалы үшін бізде менің өз жастық шағымда, иә, осындай нәрсе болған. Менің әжем айтысты жақсы көреді. Сол кісі бір жерде айтыс болатын болса, ол кісі баратын. Өзі Алматыда болса да, Семейде болсын, қай жер болсын, жаңағыдай пойызбен асықпай баратын. Дубай мемлекетінде мен сондай нәрсені байқадым. Мысалы үшін, мына жүлден алған кезде мен жұмыс жасайтын, иә, кофеханада біз жаңағыдай чемпионның отқан рецепті деп, рецепт чемпиона деп сөйтіп жарнамалап шақырған болатынбыз. Тамаша. Сол кезде жаңағыдай Дубай араб мемлекеттерінің әр қаласынан келген болатын да. Керемет. Осы бір кесе ішіп көру үшін келген болатын. Рауан мырза, кофе ішу мәдениеті жайлы айтыңыз, қалай ішеді кофені? Кофенің жалпы ыстықтай ішу керек пе, отырып асықпай, көзіңді бүйтіп ішу керек пе, иә? Ең бірінші негізі бұның алдында су ішіп алған жөн. Себебі біз кофе ішкен кезде сенсорика деп қоямыз, сенсорика, сол нәрсемен сеземіз біз. Сондықтан су берейін мен сіздерге. Құрметті көрермен, дәл қазір біз баристалардың ішіндегі үздігі Рауан мырзаның дайындаған кофесін ішейін деп, дәмін татайын деп отырмыз. Енді әріптестер, ас болсын. Ас болсын. Рауан мырза, неге аз мөлшерде құйып бердіңіз? Себебі дәмін
көрсеңіз, мен сізге тағы да құйып беремін. Жақсы. Жалпы, тамаша. Мәдениетіне келетін болсақ, тамаша кофе. Дәмі күшті екен мына кофенің. Иә. Тамаша кет. Бұл біздің шайға ұқсайды негізі. Ұқсайды. Кішкене қышқыл демесеңіз, бірақ негізі түрі түсі бәрі шайға ұқсайды. Лимон қосылған шайға ұқсайды. Бір-бір дәннен алсаңыздар. Қазір Рауан мырза, сіз не істейін деп жатсыз? Қазір біз эксперимент, рубрика эксперимент. Аха. Мен қараңыздар, мынау бізде қуырылған кофе дәнегі. Бұны аузымызға салып, сол қолымызбен мұрнымызды жауып, мұрынды ашпай, шайнау керекпіз. Сұпты. Бастай берек пе? Жауып, иә, бастай берсеңіздер. Шайнауымыз керек. Біз қазір тек қана жаңағыдай қышқыл, тәтті деген ғана базовый дәмдерді сезіп жатырмыз. Сіздер бастап кетсеңіз. Ашсаңыздар, ашсаңыздар. Сіздер қымбат көрермендер, дәл қазір енді мен қол ала алмаймын, өйткені біз мархабаттың төрінде кофенің дәмін зерттеп жатырмыз, яғни иіс зерттеп жатырмыз. Бір дәнегін қазір мен аузыма салып қойдым. Енді қазір ашсаңыз болады. Ашқан кезде хош иіс, артаназал деген мүше бар мұрынның арт жағында. Мұрынға тікелей барады екен, иісі. Иә, сол кезде сіздер хош иіс сезесіздер. Жалпы дәм екіге бөлінеді ғой. Ауыз қуысымен сезетін және де хош иістер болып. Мына біздің мамандықта сенсорика өте керек дүние. Яғни иіс сезу. Тамаша. Тамаша, тамаша. Енді осы сіз дайындап берген кофеден кейін енді мен бір апта ұйықтамайтын шығармын. Бір апта ұйықтамайтын шығармын. Жақсы. Менің ұйқым ашылды әріптестер енді. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болған мархабатта қонақта Рауан мырза. Рауан, көп-көп рахмет бізге келіп, осындай эксперимент жасап, керемет кофе дайындап бергеніңізге. Рахмет. Бариста мамандығына деген құрмет, мәдениет бізде енді қалыптасып жатыр. Солардың бастаушысы болғаныңызға біз өте қатты қуанамыз. Аман болыңыз. Рахмет. Кофе ішу мәдениеті дамытады. Рахмет. Бүгін жүргізушілер көңілді. Сергек. Ән тыңдағылар келіп отырған сияқты. Әнші Иса Али Муса неге баяғыдай емес? Жағалауың қарт Каспийдің, жалаң аяқ кешебен. 2017-ден мен алғашқы әндерімді жазып бастан. Қолым жетпей, сөзім дөтпей, жалтаңдадым. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн, эфирде мархабат бағдарламасы, ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Көңіл күй қалай? Менің ұйқым ашылды кофе ішкеннен кейін. Иә, кофе ішіп бір сергіп алдық, енді бір ән тыңдағым келіп отыр. Құрметті көрермен, сіздер де ән тыңдағыларыңыз келіп отырған шығар. Келесі қонағымызды шақырып алайық. Олай болса, Наргиз жан, тілегіңді қабыл алдық. Мархабаттың төрінде әнші Иса Али Муса бүгін бізде қонақта. Құрмет қошеметпен студиямызға шақырайық. Мархабат. Ассалаумағалейкум. Қал жағдайыңыз қалай? Алейкум ассалам, ассалаумағалейкум. Кофенің ішін сезіп тұрған шығар. Сажан, төрлетіміз. Сізге келіп бұрқырап қойдық. Иә. Өзіңіз бір Колумбияның бір жігітіне ұқсайсыз. Кофе ішетін бе едіңіз? Кофе ма? Кофе ішпеймін. Аха. Әуестігіңіз жоқ? Әуестігім жоқ. Мен шай ішемін. Шай ішемін. Сүтсіз. Қантсыз. Қантсыз. Сол ұнайды өзіме. Неге сүт? Білмеймін, сүтсіз солай үйреніп кеткен бала кезден. Содан кейін сүтке қатты әуестігім жоқ. Көбісі бас ауырады ғой, енді сүтпен ішу керек. Иә, менде ондай жоқ. Су ішіп те кете беремін жалпы. Иса, енді студиямызға келгеніңізге өте қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Бүгін бізге алғашқы рет келіп отырсыз. Иә. Сізбен бір жақынырақ танысайық. Танысайық. Негізі әндеріңізді жақсы білемін. Бір өзгеше ақ құсым. Өзгеше ақ құсым, өзіңді көрмесем деген әніңіз бар. Рахмет, бар бар. Көрермендерге өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Негізі қымбат көрермендер, бүгін бізде қонақта Иса Али Муса, еліміздегі көп деген отандық музыкалық жобалардың қатысушысы, финалисі, жеңімпаз десек те болады. Енді қазіргі таңда өте талантты бауырларымыздың бірі Али. Рахмет. Иса, сол үлкен бір байқауға қатыстыңыз, сол жерде сізді халық көп көріп таныды. Сол жылдары негізі көп
әніңіз шыққан еді? Иә, 2016 жылы мен Mozart Life деген жобадан шықтым. Оның алдында да Қазақстан дауысы бар. 2017-ден мен алғашқы әндерімді жазып бастадым. 2017-де мен бір айдың ішінде қателеспесем бір 14 әнді жазып тастаған кездер болды. Дуэтте әніңіз бар. Фарида мен бар, жолдасы. А, Фарида жолдасы. Диалог дегеннен одан кейін Гүлнұр Оразымбетова мен бар. Қаян еді ол? Еске салайық. Фарида мен. Жағалауың қарт Каспийдің жалаң аяқ кешебең деген сондай бір әзіл ән. Фариданың әндері мен менің әндерімді екеуін қосқандағы бір сондай бір диалог деген ән болды. Тақырыбын диалог деп қойған болатынбыз. Ең болмаса сол әннің қайырмасын айтып беріңізші. Айтып берейін. Жағалауың қарт Каспийдің жалаң аяқ кешебең, қолыңдағы қуыршақты әнге қосып өсебең, талай жігіт әнге қосқан есімің, Mozart айтқан Фаридадан, Фариданың несі кем? Mozart айтқан Фаридадан, Фариданың несі кем? Керемет. Mozart-тағы ағалар ренжіген жоқ па осыдан кейін? Жоқ, ренжіген жоқ енді. О кісілерде бәлкім басқа Фаридаға шығарған болып қалар. Деген сияқты ғой. Бұл ән әріптестер кезінде өзінің аудиториясын, өзінің тыңдармандарын тапқан әндердің бірі, яғни хит болған бір кездер. Бағана айтып қалдыңыз енді бір айдың ішінде 14-ке жуық әнді шығардым деп, сол шабыт қазір қайда? Енді басында өнерге қатты қызығып, кәм аш болып келдік қой. Иә. Енді қазір кішкене басылып қалдық, өзімде мойындаймын. Бір жалпы менде продюсермен келіспеушілік болып қалды да, кіммен жоқ болып кеттім. Продюсер? Продюсермен. Продюсер кім еді? Енді айтпай қойын, бірақ сол продюсермен келіспеушілік болғаннан кейін кішкене өнерден алыстап кетуіме кішкене себепкер болды. Енді алыстағанда қараңыз, сіздің енді продюсермен кейде болады. Кикілжің болған кезде әнін айтқызбайды. Сен, сен мысалы менің қарамағымда болғанда, мына әндерді сен орындадың, енді менен кетіп жатсың, бұл әнді орындауға сенің құқың жоқ дейді. Сондай болған шығар. Қатты ондай болды деп айта алмаймын, бірақ әндерімді айтып жүре бердім мен. Енді кішкене о жақтан ұзақ әңгіме, негізі басына әңгіме ашылып кетсе ұзақ әңгіме болып кетеді. Бірақ десе де әннің барлығының рұқсатын мен алып алғам. Қазір таңда да айтып жүремін, болашақта да айтатын боламын. Құдай қаласа. Мүмкін сол оқиға сіздің сағыңыз сындырған шығар, содан кейін шабыт жоқ болып. Бар, иә, ондай бар. Иса мырза, сағыңыз ешқашан сынбасын. Ары қарай да сізден керемет хит әндер күтеміз. Ары қарай да өмір бар, тіршілік жалғасуда. Тек қана алға дейміз сізге. Жаңа енді Фарида жолдасымен дуэтте ән айттым дедіңіз. Одан кейін әңгімеміз үзіліп қалды. Басқа да қандай әндеріңіз бар? Қазір санасам бір 50-дің үстінде әндерім. Көп әнім бар. Соның енді... Енді халық сүйіп тыңдайтын. Оразымбетова Гүлнұр апайымызбен қандай ән айттыңыз? Қай ән еді ол? Оның әнін негізі Есен Жүсіпов жазған. Өлеңін Рамазан Амантай деген бауырымыз жазған. Жүрегіңнен сұрап көрген, иә? Жүрегіңнен сұрап көрген. Жүрегіңнен сұрап көрген. Енді өте сәтті шыққан дуэтіңіз бар. Мысалы Гүлнұр ханыммен шыққан әніңізде сәтті шығып жақсы тарады. Диалогта жақсы тарады, Фарида мен айтқан. Негіз дуэттерімнің біраз Аллаға шүкір жақсы таралды. Жақсы, негізі бар ғой, Иса бауырымызды ең алғаш сол жаңа музыкалық жобалардың көрдік қой. Мойындауымыз керек, сол жерде отырған әділ қазылар алқасынан жақсы пікірде, оң пікір, кәдімгі мақтаған адамдарда болды. Негізі өте талантты жандардың бірі. Иса мырза, енді сізде мамандығыңыз қандай негізі? Музыкалық біліміңіз бар ма? Бар, музыкалық білім бар. Мен негізі академический вокал. Жаңағы классиктің негізі. Енді жобаларға қатысқаннан кейін, жалпы эстрадный конкурстарға қатысып жүргеннен кейін эстрада алып кеттім. Сол енді, бірақ дегенмен де сол салада оқығаннан кейін бір сол сақталған шығар мүмкіндіктер. Мүмкін Фигаро деп қазір қонаққа де орындап берерсіз. Тіпті мен өзім қатыспасам да кейде айтуға тырысам. Керек десеңіз гитара бар, домбыра бар. Енді гитара мен классиканы айта алмайтын шығармын. Ал есімде қалғандары бар. Ал қонаққа де айтып берейін. Ал қымбат көрме, бүгін бізде қонақта Иса Али Мұса.
Sta serra nina mia sono montato, te lo dirò, te lo dirò. Colà dove dispettingo ringratto, più far no può, più far no può. Colà cocente il fuoco mas fuie, te lascia star. E non ti corre presso, non istruie, sola guardar. Қандай керемет, қандай керемет. Сұрағанымыз жақсы болды, әйтпесе сіздің мүмкіндігіңізді білмейтін едік. Енді жалпы 2015 жылы мен орта білім сол колледжде аяқтағаннан бері классиканы айтып көрмеппін. Классикалық стилде. Енді қазақ тумасыз өзіңіз? Негізі туған жерім Өзбекстанда Ұшқұдық қаласы, бірақ Петропавлда өскем 2 жасымнан бері. Сол жақта оқыдық, содан кейін Алматыға көшіп келдім қазір. Енді сонда бір болады ғой кейде. Енді өнерге деген жүрегіңіз соғып тұр, соны қалап тұрсыз. Кейде жолдарын іздеуге болады. Бір продюсердің есігі жабылса, екіншісі ашылады дегендей. Енді продюсермен істеймін деп айта қоймаймын, бірақ аузы күйген үрлеп ішеді дейтін сөз бар. Қазір өзім мен өзім, өзімбей өзім қожа болып жүре бергенім жақсы сияқты. Енді мен жақында ғана бір әніңізді естіп қалдым, болашақ келіншегім, иә, егер қателеспесем. Иә, болашақ келіншегім деген. Ол да сәтті шықты негізі. Өзінің тыңдармандары бар. Карантиннің кезінде шыққаны енді. Шүкір, тыңдармандары бар, ән жақсы тарады деп ойлаймын. Сол ғана сияқты сіздің шыққан жаңа әндеріңіздің ішінде. Жоқ, әндер бар, бірақ болашақ келіншегім көп қаралым жинап кетті Инстаграмда, жаңағы TikTok желісінде деген сияқты. Атауының өзі қандай керемет, иә. Не себепті болашақ келіншегім? Енді ол кезде бойдақ болдық қой, енді ғашықтықтың, махаббаттың сезімі шыр. Рамазан Амантай деген бауырымның өлеңіне жазылған ғой сөзіне. Ол кезде ол да үйленбеген еді. Екеуміз бойдақпыз. Сол отырып бір ән келді. Сол әнге отырып болашақ келіншегім деген әнді неге жазбасқа деп. Әні де сөзі де маңға сармай жаққандай болды. Содан кейін тақырыбын солай қойдық. Тамаша. Бәрекелді. Жұбан шағамыздың айтып жүрген Нури Камал әнін Кеңес Әлімжанмен бірге жай ғана студияда орындаған екенсіз. Ол YouTube желісінде өте үлкен кәдімгідей қаралым жинапты. Бізде гитара бар. Сол әнді сұрағымыз келіп отыр сізден енді, Исамырза, бүгін. Гитараны қатты тарта алмаймын, бірақ. Сүйемелдеу сіз айтып берейін. Аспандағы айма дедім, жастық шағым қайда менің, жүрегімді елжіреттің, жаным қандай жайдар едің. Нури Камал, Камалым ай, күнді яшық жанарың ай. Қолым жетпей, сөзім дөтпей, жаутаңдадым қабағың ай, қарағым ай. Шіркін ай, қандай керемет дауыс. Исамырза, рахмет. Рахмет сіздерге де. Енді бала күніңізден осы өнерге жақын шығарсыз. Ән айтып едіңіз? Жалпы, ән айт, 5 жасымдан бастап ән айтам. 5 жасымдан бастап? Иә, менің нағашыларымның барлығы музыканттар. Бәсе, қанмен берілген қасиет екен ғой. Иә, енді өзіміз жақтан да әйтеуір бала жұбатарлық дауыс бар ғой бәрінде. Енді екі жақ қосылғаннан кейін осындай туын шығып тұр ғой деген сияқты. Әртүрлі жобаларға қатыстыңыз, өнерде жүрген бір үлкен жаңа аға буын дейміз ғой енді, аға әпкелеріміз бар. Сол кісілер бір қолдау көрсетіп, сен қолыңнан келет барлығы деп сөйтіп жаңағы бір жебеген, қолдаған сондай кісілер болды ма? Енді жалпы өнерде бәрімен сыйласамыз, бәрімен сәлем дүзеу. Көпсі қолдады ғой, тығырықтан шығуыма көп өнердегі адамдардың себепкері бар негізі. Иса, сіз сөзге қарағанда әнге жақын сияқтысыз. Бір шумақ тағы да бір қонақ кеде сұрайық сізден. Болашақ келіншегімді мүмкін орындап берерсіз? Орындап берейін? Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім, сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным.
Болашак келинчегим, сөзүңү жубанамын. Бакыттан жылаганым еркеси бир аке үмүтүсүң бир ананын. Барыңа кубанамын, жаным ашына далым ау. Таңырдан сораганым, алем сулуу жаным сенин күлкүң секилди. Бирге жүрсек бир гасырда бир күн секилди. Сен периште болууңга мүмкүн секилди. Махабатым, біздің сезім тарихта жоқ сезім секілді. Осы күндерің бақытты кезім секілді. Өмір деген сенің мөлдір көзің секілді. Махабатым. Бәрекелді. Иса, сіз әннің көбіне сөзіне назар аударатын сияқтысыз, иә? Енді жалпы сөзге мән берген дұрыс қой. Не болса сонда айта бермеу керек деп ойлаймын өзім. İsa Mırza, болашақтағы жоспарларыңыз жайлы бір бейне баян сүрейін деп жатқан шығарсыз. Жалпы өнердегі шығармашылықтағы жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Енді қазіргі таңда енді гастрольдермен шығып жүрміз. Қайда жоспарлап? Осы жақында Қостанай облысынан келдік гастрольмен. Енді бұйырса оңтүстік жақты жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта бейне баян түсіреміз. Әндер 2-3 ән жазылып тұр. Бұйырса жарыққа шығарып халықтың назарына ұсынамыз. Тамаша, енді Иса Мырза, алдында уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. 2024 жыл сіз үшін бір берекелі жыл болсын. Қайырлы жыл болсын. Хит әндеріңіз көп болсын, тыңдармандарыңыз көп болсын. Оқырмандарыңызды, тыңдармандарыңызды керемет әндермен қуантып жүре беріңіз. Сол 16, 17, 18-ші жылдардағы Иса оралсын қайтып. Бұйырса, рахмет сіздерге де шақырғандарыңызға. Сақта өзіңіздікі бір әніңізді тыңдасақ. Болды. Махабаттың бағын
Тұрмыстық зорлық зомбылық. Осы тақырыпта құқтанушы Әйгерім Құсайынқызы не дейді? 25 жасқа дейін ет жеп жүрген қарапайым қазақтың қызығы болған едім. Мен бір апта бас тарттым, ұнады, кейін өмірлік шешім ретінде солай қабылдадым. Жануарға қатысты еш нәрсе жемеймін. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн қымбатты көрермен. Эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Әріптестер, ау, қалдарың қалай? Енді бірінші хабар басталғанда кофе іштік. Иә. Ұйқымызды аштық. Ән тыңдадық, жан сарайымыз ашылды. Енді жақсы-жақсы ақпарат айтатын уақытта келген сияқты. Міне, әртістер бүгін жұмысқа келе жатқанда, бүгін қандай күн екен деп енді жаңалықтарға көз жүгірттім ғой. Аха. Сөйтсем, бүгін халықаралық ет жемейтін күн екен. Оо. Қалай сонда, ет жемейтін күн? Ет жемейтін күн. Бір күн бойы ет жемейміз ғой. Иә. Вегандар күні. Жоқ, вегандар күн емес, кәдімгі ет жемейтін күн. Демек, мен дұрыс тауып отырмын. Иә, дұрыс тауып отырсыз. Бір күн ет жемеуге болады енді. Бірақ қазақтың етсіз күні жоқ қой. Әрине. Енді мүлдем ет жемеу деген меніңше енді білмеймін. Негізі мүлдем еттен бас тартқан жемейтін адамдарды веган дейміз. Иә. Келесі қонағымыз дәл сондай адам. Демек, қазір бізге келетін қонағымыз студиямызға ет жемейді. Иә. Мүлдем жемеймін. Әйгерім Құсайынқызы есімді қазақ қызын білетін бе едіңдер? Халықаралық құқық магистры. Негізі естуіміз бар. Құқтанушы, феминист. Ендеше Әйгерімді ортаға шақырсақ қалай қарайсыз? Жаңа ет жемеймін, мүлдем жемеймін бе, соны өзіне сұрап алайық енді, иә? Жақсы. Ендеше құрметті көрермен, Мархабатта қонақта Әйгерім Құсайынқызы қарсы алайық. Әйгерім, әйгерім. Әйгерім, төрлетіңіз. Рахмет. Бүгін ет жемейтін күн екен. Иә. Бүгін сіздің мерекеңіз. Иә, тойлап келе жатқаныма 8-ші жыл болады. Өте сондай сұлу, әдемі болып тұрсыз. Рахмет. Негізі бүгінгі келген образы ерекше. Иә. Бірден назарың ауады. Сосын Әйгерім ханым кірді ғой студияға, содан бірден анау қазақта сөз бар ғой, жіптіктей екенсің деген. Сондай бір жаңағыдай тура сол сөз сізге арналғандай, иә. Окей, рахмет, маған керісінше айтады. Ет жемейтін адамға ұқсамайсың деп. Солай ма? Панда да ет жемейді ғой. Әйгерім қазір ғана сонау Астанадан келіпті. Қазір ғана ұшақтан түсе сала біздің студиямызға қонақ болып келіп отыр. Енді Әйгерім, сізді шақырудағы себебіміз мынау жақында зорлық-зомбылыққа қарсы заң күшіне енейін деп жатыр. Сол туралы сұрайық. Енді өзіңіз осы заңға тікелей қатысы бар адамдардың бірі ретінде, әйел құқығын қорғайтын белсенді ретінде осы студияға шақырдық сізді. Жақсы, рахмет сұрақтарыңызға. Иә, біз өткен сәрсенбіде жалпы жұмыс тобы мәжілісте әйелдер құқығы және балалар қауіпсіздігі туралы заңдарға өзгерістер мен толықтырылу енгізу туралы мәжілістің екінші оқылымынан кейін сенатқа қол қоюға жіберілді. Сенаттан кейін президентке қол қоюға жіберіледі. Меніңше қазақстандық әйелдер үшін ең керемет мейрам осы заңдағы санкциялардың қатайтылуы, немесе жалпы тұрмыстық зорлық-зомбылықты күшейту деп ойлаймын. Бұл салада жұмыс тобында 60-тан аса адам болды. Мен, тағы да менің өзге де әріптестерім, ғалымдар, жұмыс тобының жетекшісі Жұлдыз Досбергенқызының қайсарлығының арқасында осы заң осындай қысқа уақыт аралығында күшіне енді деп отыр. Қуантарлық жағдай деп ойлаймын. Неге қазір бұл заңды күшіне енгізейін деп жатыр? Неге бұның алдында, мысалы, 10 жыл бұрын, 5 жыл бұрын, 20 жыл бұрын бұндай заң болмады? Жалпы 2017 жылы Қазақстан Республикасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық қылмыстық кодексінен әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне ауысқан болады. Яғни ол бұрын қылмыс болып саналса, енді құқық бұзушылық болып саналады. Санкциясы жазасы ауыр емес. Өкінішке қарай біз дәл сол кезде Ресейдің тәжірибесіне сүйендік. Бірақ та 2019 жылы Қазақстан Республикасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы заңды біз қабылдайын деген кезде мәжіліс екінші оқылымнан қайтарып жіберген болатын. Бұл біздің екінші талпынысымыз, және президент мырза өзі 2022 жылдан бастап айтып келе жатыр, ешқандай да зорлық-зомбылыққа жол болмайды. Керек. Қазақстандық әйелдер мен балалар өздерінің ең бақытты, ең қауіпсіз мемлекетке тұру үшін осы заңды біз қылмыстық кодекске қайтаруымыз керек, жазаны қатаңдатуымыз керек, әйелдеріне, жақындарына қол көтеретін еркектермен жұмыс жасауымыз керек. Яғни олар тек қана қамау емес, емдеу. Әйгерім ханым, не өзгереді енді? Санкцияны қатайту, яғни қылмыстық кодекстің 108-109 бабы, 453 баптары бойынша, егер қазір отбасы мүшелері орташа және жеңіл деңгейдегі денсаулыққа зиян келтірген жағдайда 200 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейді, ол 800 мыңға жуық теңге.
немесе 200 сағатқа дейін қоғамдық жұмыс және 50 күнге дейін бас бостандығынан айырылады. Яғни қамаққа алынады 50 күнге. Тек қана заңды қатайту арқылы біз бұндай өзгеріске келмейміз. Қоғамдық сана өзгеру керек, мәдениет өзгеру керек. Кез келген зорлық-зомбылықтың түріне төзбеушілік қалыптастырған Қазақстан дамыған мемлекеттердің ішіне кіре алады деп ойлаймын. Айгерім ханым, енді білеміз, сіз халықаралық құқық магистрісіз. Қай жерде білім алдыңыз? Мен болашақтықпын. Кеше ғана Астанаға барғаным сол, я, болашақтық тілектердің ішінде әйелдердің ассоциациясын құрдық, болашақ ұлыман деген. Тамаша. Мен Канаданың Квебек, Монреаль қаласында Университет де Монреаль деген француз тілді университетте 2 жыл. Квебек өзі француз тілінде сөйлейтін сондай бір штат, провинция. Бірінші тілі француз тілі. Өздерінің тілдерін естеріңізде болса, Қазақстанда қазақ тілін қалай қорғау керек деген кезде көбісі сол Квебектің мысалын алдыға тартады. Өздерінің тілдерін қызғыштай қорғайды, қорғай біледі. Яғни ағылшын тілін балы жоқ, ол жерде бірінші тілі француз тілі. Мен бала кезден француз әдебиетін жақсы көріп өскендіктен сол мемлекет таңдадым. Болашақпен 2016-да қайтып келдім. Қазір зерттеу саласында жұмыс жатырмын, бірақ PhD-ім басқа салада. Заң емес. Өзіңіз сабақ бересіз, әлде қазір? Қазір тек зерттеу және белсенділік қоғамдық жұмыс. Жақсы, енді Айгерім ханым, тағы да қош келдіңіз. Бүгін енді халықаралық ет жемейтін күн. Иә. Естуімше, сіз енді қалай айтсам болады, маған қызық болып тұрғаны, сіз ет жемейді екенсіз. Тек қана ет емес, ет, тауық, балық, сүт, жұмыртқа. Яғни сіз таза вегансыз, иә? Таза веганмын, иә. Жануарға қатысты ешнәрсе жемеймін. Тіпті жұмыртқаның да жемеймін. Жұмыртқа, жұмыртқа 21 күннен кейінгі балапан, балапан ол ет. Жоқ, мысалы, әйгерім, сүт қосылған тағамдарды, жұмыртқа қосылған тағамдарды ешқайсысын жемейсіз. Жоқ, жануардан алынбау керек. Сонда сіз тауықты да жемейсіз ба? Жоқ, тауық жануар ғой. Ал десерт? Тирамисудан бас тартуыма тура келді. Ең қиын нәрсе жегенден бас тарту. Рафаэлладан ет тарту қиын. Веган тамақтар бар. Ассортимент аз. Әлбетте біз Қазақстанбыз, бірақ бар. Айтпақшы, мен қымбаттау. Сторисіңізге салып отырасыз сіз. Веган тамақтарды салып отырам. Енді қайдан табам, не істеймін, бүгін жоқ деп. Иә, иә. Қиынырақ сәл. Кішкентай кезіңізден бастадыңыз ба, әлде бұл енді шетелге жиі шыққаннан кейін мүмкін сол жақтың бір мәдениеті әсер етті ме? Канада әсер етті. Канадада бізде сабақ болды. Халықаралық қоршаған ортаны қорғау деген пән. Бізге мұғалім тапсырма берді, эксперимент бір апта еттен бас тартып көріңдер деп. Мен бір апта бас тарттым, ұнады. Кейін өмірлік шешім ретінде солай қабылдадым. Мүлдем бас тартуға. Мүлдем бас тарттыңыз сонда? 26 жасымнан бастап, сонда еттен бастап. 25 жасқа дейін ет жеп жүрген қарапайым қазақтың қызы болған едім. Енді ет жеп жүрген қарапайым қазақтың қызы, бірақ күнде мысалы еттен бас тартты. Бір күнде емес, дайындықпен. Иә, дайындықпен. Дегенмен жақындарыңыз қалай қабылдады? Одан кейін жалпы сізге деген көзқарас өзгерген жоқ па мысалы қазір қоғамда? Қарсы жерлерге шақырмайды мысалы, ол Айгерімнің жейтін тамағы жоқ бұл жерде деп. Әлбетте басында қарсы болды, қазір түсінді, көрді. Менің таңдауымды сыйлайды десем де болады, қоршаған ортадағылар, жалпы адамдар. Және мен ол тренд емес, ол уақытша емес, ол қабылданған шешім. Сонда сіз балықтан жасалған өнімдерді де жемейсіз? Балықты да жемеймін, жоқ. Суши жей алмаймын. Енді жалпы қазір веган мәдениеті елімізде қандай? Енді қиын ғой мысалы. Бірақ көбейіп келеді. Мен 2016-да Қазақстанға келген кезде өте аз едік вегандар. Мысалы, қазақ этникалық қазақтарды мен кездестірмейтін едім, көбінесе экспаттар болатын. Қазір біраз қазақтарды мен өзім айналамда 30-ға жуық вегандарды танимын. Қазақтар саналы түрде еттен бас тартқан. Еттің құрамында ақуыздар бар. Енді біздің ағзамызға ақуыздар, дәрумендер керек қой. Алмастыратын дүниелер бар. Қазір 21-ші ғасыр ғылым дамып жатыр, агрономия дамып жатыр. Сол үшін мен оның орнын алмастыратын. Басқа да саңырауқұлақ, брокколи, дәнді дақылдармен орнын алмастырамын, жеймін. Жалпы енді Айгерім, сіз енді феминист ретінде, көбісі феминизм дегенде өре түре келеді. Жалпы феминизм деген не? Соны көрермендерге түсіндіріп өтсеңіз. Феминизмнен өре түрегелін себебі англицизм ғой. Ағылшын тіліндегі сөз, түбірі латынның фам, әйел дегеннен басталады. Қазақшасы қарапайым әйел теңдігі үшін күресушілер. Феминизм қорқудың қажеті жоқ. Әйел теңдігі деген не? Әйел теңдігі дегеніміз біз тарихи тұрғыдан тең болмай келдік. Жалпы физиологияда, мәдениетте біз түсінуіміз керек. Феминистер еркектермен физиологиялық, анатомиялық жағынан күреспейміз. Біз әртүрліміз, біздің хромосомамыз әртүрлі, біздің биологиямыз, анатомиямыз әртүрлі. Біз әлеуметтегі, қоғамдағы, мәдениеттегі саяси теңдікті талап етеміз. Мысалы? Мысалы, бізде саясаткер әйелдер неге аз? Қарапайым халық санының 52.1% әйелдер, бірақ саясаттағы әйелдер 20%-дан аз. Неге? Теңдік саясатта әйелдер кемінде 30% болсын. Білім алатын салада бізде қазір ғалымдар 54% әйел. Yeah. Бірақ неге 25-ақ ректор әйел?
Өзгеріп жатыр бірақ қазір. Қазір жақсы тенденция бар деп айта аламын, бірақ зерттеулер кері көрсеткіштерді де дәлелдейді. Мысалы, осыдан 10 жыл бұрын белгілі бір компанияда бір директорлық, яғни басшылық қызметке ер адам және әйел адам таласса, ол жерде мысалы ер адам таңдайтын. Бұл өткеннің қалдығы ғой. Біз 21-ші ғасырдан және Қазақстан құқықтық мемлекет болғандықтан, иә, мен тақиян кию арқылы өзімнің тарихымды, мәдениетімді сүйемін, сыйлаймын. Бірақ заман талабына сай жүру керек болған кезде біз әйелдерді кемсітуге жол бермеуіміз керек. Біздің қыздарымыз өте ақылды, білімді. Сол үшін біздің мақсат соны айту. Қазақ қыздарының қолынан барлығы келеді, келген және келе береді де. Енді әйгерім, жалпы көш жүре түзелері анық. Бізге Мархабатқа келіп сұхбат беріп жатқаныңызға алғысым шексіз. Жақсы, рахмет көп-көп келгеніңізге. Сізге рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Келіп тұрыңыз. Рахмет. Ескірмейтін ән. Қимаймын сені әнінің авторы кім? Алда мағыналы сұхбат.
әдемі ән. Мына өмірдің өзі, табиғаттың өзі әдеміліктен тұрады. Ұстазға өте бай азаматтардың қатарынамын. Ешкімге ұқсамайтын өнерде жол салам деп армандадым. Қимаймын сені басқаға жаным, қимаймын. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қайырлы күн қымбатты көрермен. Эфирде Мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен бүгін бізде қонақта Мархабаттың төрінде Шәмші Қалдаяқов атындағы Республикалық композиторлар байқауының лауреаты композитор Аман Сәндібаев. Бүгін бізде қонақта құрмет қошеметпен студиямызға шақырайық. Аман аға, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Әннің авторы. Саламатсыз ба? Қалайсыз? Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Уалейкум салам. Төрлетіңіз аға. Рахмет. Мархабат. Қош көрдік. Иә. Әріптестер, Аман аға 65 жаста. Аға бірден сұрақ қояйыншы. Иә. 65 дегенде біз таң қалып қалдық. Рас па? Шүкір, иә, рас. Алланың берген жасы. Тағы аға, тағы бір сұрақ. Аха. Сазгер екеніңіз рас қой? Рас, оны барлығымыз білеміз, композитор екеніңізді. Бірақ сәнгер сияқтысыз, дизайнер. Енді мен бала кезімнен өзім анамыз өте таза кісі болды. Сосын әдемі киінетін өзі. Яғни сәнгер сияқты киінетін. Сол шешемізден жұққан шығар. Мектепте оқып жүргенде бірінші класс, екінші класс әнім бар, қарындасым бар. Таңертеңгісін жаңағы линейка тұрады ғой, болады. Сонда үшеуміз шығарып қоятын. Бүкіл 300 баланың алдына. Қалай киіну керек, қалай таза болу керек. Иә. Сол бала кезден қалыптасқан. Үлгі ғып, осылар сияқты киіндер деп, балысқа балаларға. Баяғыда пионер болдық, қалшығымыз бәрі өтектеулі, жаңағы шалбарымыздың қырыл сынулы, аппақ болып, бәрі киімдеріміз таптаса, сол інім қарындасым үшеуміз тұратынбыз, 300 балаға. Солай өстік. Әдетте бір бала өте пысық болады отбасыда. Жаңағы біреуі бәрі бірде кішкене оған жақын болмайды ғой. Жалқаулау келеді ғой. Жалқаулау келеді ғой, иә. Әр баланың мінезі әртүрлі ғой аға. Ол енді менде бізде тәрбиеге байланысты шығар. Әкеміз өте таза кісі болды, шешеміз өте мықты таза болды. Біздер таңертеңгісін тұрғанда өзіміз төсегімізді жинаймыз. Ақ простынада киімімізді өтептеттіреді. Таңертең тап таза болдық. Солай тәрбиеленген солдат сияқты болдық. Иә. Үшеуіміз де бірдей болды. Бәрі енді анамыз 4 бала, 5 баласы болды. Бесеуімізге бірдей қарады. Енді аға менің білуімше сіз үнемі осылай айтады ғой, өте әдемі, стильный дейді ғой. Сәнді киініп жүресіз. Енді мына өмірдің өзі, табиғаттың өзі әдеміліктен тұрады. Иә. Сондықтан адамда осы табиғатпен үндес болу керек. Әлемді керемет неге сыйлап тұрған, қалай айтуға болады. Өмірдің сондай сәтті, қуаныш сәттерін көбіне адам әдемілікті сыйлайды. Табиғатқа қараймыз, тауды көреміз, гүлдерді көреміз. Иә, эстетикалық. Табиғаттың сұлулығына қараймыз. Ағып атқан өзендер әр біреуінде бір Алланың жаратқан бір талғам бар да. Иә. Талғаммен етілген, сондықтан соған үлес қосу керек. Бірақ рет беретін өмірде ішкі жан дүниең қандай болса, сыртың да бірдей болу керек. Ерінбейсіз бе аға? Мен ерінем. Мен киімді не көрдім, соны киіп жүре бергім келеді. Мен өзім күнде таңертеңгісін тұрасын, қандай тірлік жасаймын, егер бүгін таза ауада жүретін болсам, жаңағы спорттық киіммен шығамын. Егер де бір орталық офистерге баратын болсам, қандай да бір жақсы мекемелерге баратын болсам, эстетикамен, талғаммен киініп барамын. Ал қалай солай бүйтіп жүрген маған ұнамайды. Табиғатты бұзасың. Яғни мен табиғатты бұзып жүрмін ғой, өзімнің ерекшелігіммен. Сен табиғат бұзып жүрсің. Жақсы. Еріншек сенде. А бұла, енді мен ана Астанада Қазақстан корпорациясын сенім ғой. Таңертеңгісін жұмысқа келатқанда ең бірінші охранаға қарсы алады ғой. Күзетші. Күзетшілер. Кілең жастар. Соны мен келатқанда тік тұрып кәдімгі ырза болатын. Мені көріп, киіміме қарап аға деп бастарын иіп. Тамаша. Сосын мен өзім бөлек
кабинетім бол үлкен, директордың кабинетінен үлкен болды. Иә. Yeah. Дыбыс режиссер болдым да. Сонда біздің радиоға келген қонақтар, депутаттар, үлкен кісілер бәрі соған маған келеді. Мен қасымда отыратын, әңгімелесетін. Сосын ана жұмыстан шығып Керуен сарайдың жанына кетіп атам ғой. Сонда жастардың бәрі келіп жүгіріп келіп амандасып отырады аға. Көңілім сол. Сосын кейбірде ана ресторанда отырғанда өзің сияқты жас жігіттер келеді, танымаймын. Мен қасыма келіп, аға сіздің қолыңызды алайық деп еді дейді. Сосын қолын беремін дейді, аға көңілім толып тұр дейді. Кейбірде ойлайды жаңағы шетелдің адамы деп. Солай ма? Иә. Біздің енді қазақтың енді ағалары, аталары бүйтіп киінбейді ғой мысалы. Бұл да бір мәдениет қой, киіну мәдениеті. Егер де мен ойлаймын, мысалы әлемде өзінің эстетикаға жақсы білімді, ішкі жан дүниесі бай, сосын материалды бай адамдардың бәрі де жақсы киінеді, спортпен айналысады, өздерін күтеді. Бізде қазақтарда жаңа күнде тіршілікпен сонымен шығып кетеді де. Жаңа айттым ғой, енді көшеде кетіп жатқанда жастар келіп амандасып отырса, көздері күлімдеп кәдімгі керемет Астанада. Маған қатты ұнайды. Сосын тойға барсам да, бір қонаққа шақырғанда да келіп жастардың көбісі суреттесейік деп еді, қолымды алып жатады. Ырзамын дейді. Иә, енді әріптестер бағана Аман аға айтты ғой, енді жұмыстан шыққан уақытта көшеде кетіп бара жатқан кезде жастар келіп амандасып таңғалып жатады деп. Енді ол кісінің енді өздерің көріп отырсыңдар, енді Аман ағаның стилі ерекше, бірден назарың ауады. Екіншіден сол жастар енді Мархабат бағдарламасын көрмендерді дәл қазір естіп таңғалатын шығар. Жасын сұраған кезде таңғалады, одан кейін үшінші қазір енді сендер таңғаласыңдар. Аман аға, бір құпияны айтайын ба? Айтайын. Қандай құпия? Кішкентайыңыз қалай өсіп жатыр ма? Негізі Аман аға 60-қа таяған шағында ұлды болды. Мәссаған. Қазір 7-де бірінші, екінші класс оқиды. Мәссаған аға. Ұлым бар. Иә. Аллаға шүкір. Кеншегім қазір 40-қа толды. Аха. Жақсы, Аман аға, енді жаңа оның алдында қызым бар, 5-ші класс, 6-шы класс оқиды. 6-шы сынып оқиды. Иә, кішкентай 7-ші класса қазір таэквондис. Немерелеріңіз қаншада? Немерелерім 10 шақты немере бар. Аха, жаңа Аман аға, енді өзіңіз айтып отырсыз, мынау әдемі болып киініп жүру деген, енді кейбіреудің мысалы оған жаңағы қалтасы көтере бермейді. Негізі осы әдемі болып, шырттай болып, күшті болып киініп жүру, стильді болып, стильді түрде әдемі болып киініп жүру ақшаға кеп тіреле ме, әлде талғамға байланысты ма? Талғамға, мына костюмге қанша жыл дейсің? Қанша жыл енді аға, бір 1-2 жыл болған шығар? Мына костюмға 35 жыл болды. Мына костюмға 35 жыл? Сіз 30 жасымда алған мына костюм. Аға, енді Аман аға рұқсат болса, орныңыздан тұрыңызшы, Мархабат бағдарламасының көрермендері көрсін. Мәссаған. Мынау қай жер? Мына біздің Алматының фабрикасы тіккен 90-шы жылы. Ол кезде жақсы киімдер тігетін. Бірақ ол кезде адамдар біздің халық көбіне ана қара костюм, сосын бір клишатовый костюмдер ғой. Иә, иә, иә. Сондай көп не істемейтін, мыналар көп алмайтын. Бұны мен тұңғыш рет тамашада тамашаға шыққам, Ерке Бұлан деген әнмен. Сонда кигем. Енді аға, өзіңіз ән айтқан екенсіз кезінде, қазір? Жоқ, қазір әуелеуге болады. Жастармен жұмыс жасаймын, көп әншілермен. Ішінен таңдаймын да, дауысы, бояуы, өзгеше, тембральный жаңа подходтары. Сосын жаңа дауысының кеңдігін қараймын, өзіме, өлеңіме жақын адамдармен нетемін. Шүкір, кейбір жастар келеді, аға сахнаға шығайық деп едік, ән бар ма дейді. Қолымнан келгенше көмектесем, ал кейінгі осы 2 жылда немен айналысып кеттім. Шығармашылығына бұрын жазған әндерімді көрейін деп, басқа орыс тілінде қалай шығады екен деп. Негізінен мен музыканы бітіргенмін, кәсіби мамандық. Көп музыканы ғылыми түрде зерттеген адаммын. Әлемдік музыканың стиль жанрларын. Оркестр жасауды жақсы білемін. Сосын сол жинаған тәжірибемді тексеріп көрейінші, әннің мелодиясы басқа тілде қалай.
әуен. Қалай шығады екен деп. Жаңа коронавирустың кезінде жиенім бір Әлімжан Шымынтаев деген. Иә. Осы Алматы туған қазақ. Сол орысша жазды. Содан екеуміз 10 ән жаздық. Мына интернет деген жақсы болды. Орыстардың сайты бар екен. Авторские песни деген. Авторлық әндер. Иә, авторлық әндер. Иә. Ол жерде бүкіл басқа шетелде тұратын шансон. Содан рок музыканттар. Сатып алады сол жерден. Иә, романспен ететін көп сол жерге салады екен. Бір айда 10 мың ән түседі екен. Соны кішкентай ана 3-4 пен сүгіретің шығып тұрады. Өзің шығады, сол сенің әнің тұрады. Сонда 10 мың әнмен түседі. Кімнің лайк көп, сол жоғары кете береді. Лайк алмағандар төмен түсіп кетіп қалады. Содан соған жаңа регистрация жасап, соған кірдім. Сонымен бірінші әнімді жібердім. Бір жағынан кішкене уайымдадым. Иә, қалай болады, не болады? Иә, қалай болады. Енді өзіме болса, менен басқа ақын қазақ қой. Иә. Орысша жазып отыр. Әнші қазақ. Анкетасы бар екен. Толтырдыңыз. Соны толтырдым. Сол жерде плагиат емес пе? Кіммен етілген, қандай автор, сосын музыканың стилі, жанры, қай жанрды, қандай студияда, профессиональный ма? Біз егер CD шығарсақ, соған рұқсат бересіз бе деп. Егер плагиат болса, 24 сағаттың ішінде сізді алмаймыз дейді, бітті. Содан жібердім 24 сағаттан кейін сіздің әніңіз өтті деді. Қандай қуаныш. Бәрекелді. Сонымен жалғыз үш қазақ болып Қазақстаннан біз кірдік. Қимаймын сені мен. Қимаймын сені. Оны орысша не забыть тебя деп жаздық. Енді аға қимаймын сені әніне келдік. Иә, енді қараңыз қимаймын сені. Сонымен сол әнмен барып түстік ортаға. Топырлап лайк композиторлар комментария кетті ғой. Әнші Азаматқа. Дауысына айтып қандай керемет деп. Сосын жаңа мына командаға супер дейді. Ол әнді өзіңіз орындадыңыз ба аға? Жоқ, Азамат деген інім орындады. Азамат деген ініңіз бе әлде шәкіртіңіз? Шәкіртім кішкентайымда бірінші класс мен жаңа жас кезімде өлең айтып жүргенде концертке келген, мектепте бір концерт қойғанбыз. Сол мен қасыма осы жерге отырып, менің жанымда мен құшақтап айтып, сол мамасы алып келіп, соны аузын түкірген, кейін іздеп тауып алды. Сол Азамат қазір енді жақсы. Аман аға, сол ән туралы сұрағымыз келіп отыр. Иә. Қимаймын сені. Басқаға жаным қимаймын. Сондықтан сені өзімді оймен қинаймын. Бұны қызығын айтайын. Совет үкіметте бізде жаңа повышение деген. Әріптестер, негізі осы әнді естісеңдер кезінде хит болған. Енді сол кәсібінеден әрбір Қазақстан түкір облыстардан мәдени саласында істейтін адам нелер шақырады. Сол бір ай оқытады. Сонда оқып жүріп, менің жанымда бір келіншек отырды, Ақтаудан келген екен. Сол келіншек мен жаңа ән жазатынын білгеннен кейін әбеке деді, мен бір досым бар еді, өзі коляскада отыр үйде деді, деді. Мына әнді жас кезінде, студент кезінде маған жазған екен дейді. Мен оның досына ғашық болдым дейді. Оның досы жаңа ақын. Маған ғашық болып жазыпты. Содан жаңа қимаймын сені деп жаңа досына арнаған ғой. Иә. Жаңа қызға, иә. Ана досына ғашық болып тұр, бұл да ғашық. Бірақ өзің ішкі сезімін қимаймын сені басқа ғын досыма деп айтпайын, басқа жан. Иә, тамаша. Осыған сіз ән жазсаңыз деп. Мен ана ақынмен таныстырайын деп. Сөйтіп ертіп алып барсам, коляска отырған жігіт, жас жігіт отыр екен. Сонымен танысып, сонымен бір рет клишатый тиді, жаңағы тетрадьпа, есеп тетрадьына өзің қолыммен жазып берді. Мен жарайды, көрейін дедім. Көрейін дедім. Бірақ ана ән шығарамын мен бүйтемін деп айтқан жоқ, көрейін деп. Сонымен оқу біткесін алып кеттім де, бір айдан кейін қимаймын сені жаздым. Тұңғыш рет 88 жылы альбом шығардым. Жібек жолы деп қойдым. Жібекте әуені бар, ешкімге ұқсамайтын өнерде жол салам деп армандадым. Сонымен жол салдым өнерге. Сол ол альбом бүкіл Советский Союздың тарады, хит болды. Иә, кезінде Жібек жолы тобы хит болды. Иә. Қазір Жібек жолы арнасы хит. Иә, қимаймын сені
әдемі келіншектегі Мұхтар Әуезов театры ана өз Абылай ханда болды ескі. Қазіргі Кюздің орнында болды ғой. Иә, иә, жастар театр дейді. Сонда сосын Тахой Ақтанбатында Ақтөбенің театрында әдемі келіншек сол спектакльдің саундтрегі болды. Аман аға ғажап, енді ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Әумин. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, Мархабаттың төрінде композитор Аман Сәндібаев мырза, яғни ағамыз келіп отыр. Аға, енді жаңағы әнді тыңдағымыз келіп отыр. Өзіңізбен бірге шәкіртіңіз келген екен. Олай болса, қымбатты көрермен, Мархабаттың төрінде халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты Азамат Бекбергенов бүгін бізде қонақта. Құрмет қошеметпен студиямызға шақырайық. Мархабат, Азамат. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Уағалейкум. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Сәлемет. Ал, Азамат Бұрза. Азамат бүгінде Аман ағамыздың... Жайғасыңыз. Талантты шәкірттерінің бірі. Қош келдің, Азамат. Қош көрдік. Ассалаумағалейкум. Енді... Баша қазақ елінде. Азамат Бұрза, сізді Мархабаттан көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы ағамыздың тамаша әнін орындайсыз қазір. Енді өзіңізбен жақынырақ танысайық, қазақтың тумасысыз. Сіздің енді ұстаздарыңыз мықты-мықты әншілерді дайындап шығарған кісілер екен. Біріншіден енді ұстазға өте бай азаматтардың қатарынамын. Ол енді ең бірінші өзіміздің Ақтөбе қаласында керемет әншілерді дайындаған қазіргі таңда классикалық музыка, классикалық орындаушылар фабрикасының деп айтады ғой. Yeah. Әлемдік әншілерді дайындап шыққан біздің Марат Олжабайұлы Айтимов деген ұстазымыз бар. Сол кісіден кейін, қазіргі таңда Лиза Калгулова деген, ол менің вокалдық жағынан. Лиза апайымыз. Лиза Калгулованды қазіргі таңдағы шәкіртімін. Енді бір 5 жылдай болды. Маған вокалда не жоқ қой, енді шек жоқсың да, жаңа не, сол себепті әрқашан да ізденісінде. А музыкалық жақтан енді Амангелді Сәндібаев ағамыз, енді біздер боксында кішкентай бала кезден маған тыңдап өстік. Талай анамыз қолымыздан жетектеп ағамыздың Жібек жол ансамблінің концертінде талай отырғанбыз. Боксымен бірге суретке түсіп қолтаңбасын сол кездерде 97 жылы ағамыздың қолынан алғанбыз. Енді Алматыға арман қуып келген кезде ең басы енді маңдай тірейтін бір үлкен кісі керек, аға керек деп сол кезде Аман ағамызға келіп танысып өзімізді көрсетіп көңілінен шыққанда болармыз. Сосын Қимаймын сені деген әнді жаңаша орындап шығуды ұсынған болатын, соны орындағанбыз. Енді қазіргі таңда біраз әндері де бар әлі. Енді біздің Азамат жаңа та марқұм Арман, ол да ұстазы болды. Иә, Дүйсенов. Ол да не істеді, көп жақсы білікті қазақ азаматтарының жанында жүрген Азамат. Бәрі жақсы көреді, біз де жақсы көреміз. Енді Азаматтың әлемдік деңгейдегі әнші, дауысы да диапазонды үлкен. Керемет. Иә. Сосын дауысында қою. Негізі Аман аға Азаматты сырттай білеміз. Дауысының қандай керемет екен. Иә. Енді Азамат мырза, қазір алдағы уақытта сіздің орындауыңызда тамаша әнді тыңдаймыз. Аман аға келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет, рахмет. Сіздерге рахмет. Шақырғандарыңызға. Иә, осындай жастарды қолдап әрқашан жүре беріңіз. Мен көп мына жаңа сырларды айта бермейді. Мына сіздер мықты екенсіңдер. Менің ішімдегінің бәрін суырып алдыңдар. Бәрекелді. Сізге де рахмет, бізге айтқаныңыз, айтып бөліскеніңіз үшін. Иә, көп адам білмейтін. Мархабатқа мархабат қылып айтып шықтық. Аман аға, сізге көп-көп рахмет. Сұлулыққа, әнге, жырға деген махаббатыңыз, жүрегіңіз мәңгі соқсын аға. Рахмет. Рахмет, рахмет, шүкір. Сізге рахмет. Ал Азаматтың әнін тыңдамас бұрын біз көрермендермен қоштасып алайық. Жақсы қоғамда адам жалғыз болмайды. Жарқын көңілдің әйнегі айғыз болмайды. Жақсылықпен басталған жолда жарғыз болмайды. Қымбатты көрермен, сіздердің алдарыңызда Аман Сәндібаев ағамыздың Қимаймын сені әнімен Азамат Бекбергенов. Мархабат, аман сау болыңыздар. Сені тағдырдан жан құрбым менің жанымды оттай жандырған сезімім менің жаңарып қайта
жаңғырған жолыңда сенің жолыңда сенің жан құрбан сезімің менің жаңарым қайта жаңғырған жолыңда сенің жолыңда сенің жанымда енді жүрмесең жаным болмайды Өзіңсіз көңілім өмірге тасып толмайды Айрылсам сенен болады өшпес сол қайғы Тек сенің адал сезімің мені қолдайды Айрылсам сенен болады өшпес сол қайғы Тек сенің адал Сезімің мені қолдайды Қимаймын сені басқаға жаным Қимаймын Сондықтан сені өзімді оймен қинаймын Сыйлаймын қалай өзгеге жаным мен сені Өзіңсіз мынау дүниеге енді сыймаймын Сыйлаймын қалай өзгеге жаным мен сені Өзіңсіз мынау дүниеге енді Өзіңсіз мына дүниеге енді сыймаймын